Құрметті қонақтар, құрметті жиылған қауым, құрметті студенттер. Бүгін сіздермен біздер диалог культуры эпохи глобализации деген тақырыптағы ғылыми-практикалық конференцияға жиналып отырмыз. Бұл конференция жай конференция емес. Өздеріңізге белгілі танымал ғалым, Қазақстан халық ассамблеясының кеңесінің мүшесі князь Ибрагимұлы Мирзоевтың 70 жылдық мерейтойына арнайы ұйымдастырылып отырған ғылыми практикалық конференция. Сондықтан барлықтарыңызға қош келдіңіздер. Уважаемые гости, уважаемые коллеги, уважаемые наши студенты, я рада приветствовать вас в стенах исторически первого университета Казахстана, Казахского национального педагогического университета имени Абая. Мы с вами собрались на открытии научно-практической конференции под названием «Диалог культур в эпоху глобализации». Конференция непростая, конференция юбилейная, посвященная юбилею нашего многоуважаемого профессора, заведующего кафедрой восточных языков Мирзоева князя Ибрагимовича. Мен осында келіп отырған қонақтарды, әсіресе Дархан Хамзабекұлын осындағы отырған барлық қонақтарымызды, сіздердің барлықтарыңызға сөз берген кезде аттарыңызды атап сөздеріңізді жатармыз. Сондықтан да сол кісілердің барлығына үлкен рахметімді айтамын. Уақыт тауып осында біздің университеттің конференциясына келіп отырғандықтарыңызға. Енді өзіміздің университеттің атынан және де біздің министрліктің атынан келген құттықтау қағаздарымен, құттықтау сөздерімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Құрметті қонақтар, біздің ректорымыз академик Сержайлаулы Прайдин қоғамдық кеңестің отырысына келіп қалуына байланысты сіздерден кешірім өтінеміз. Сіздермен бірге бола алмағандығына мен осы университеттің оқу ісі жөніндегі проректорымын, философия ғылымдарының докторы Құлсариева Құлқақов менің аты жөнім. Енді бүгін сіздермен біздер белгілі шығыстанушы ғалым, халықаралық жоғары мектеп ғылым академиясының академигі, көрнекті қоғам қайраткері, Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің мүшесі, Қазақстандағы Барбанк қауымдастығының президенті, университетіміздің шығыс тілдері және аударма кафедрасының меңгерушісі, филология ғылымдарының докторы, профессор князь Ибрагимұлы Мирзоевтың туғанына 70 жылдық мерейтойына жиналып отырмыз. Князь Ибрагимұлы Мирзоев 1991 жылдан бері 30 жылға жуық осы Қазақстан ғылым білімінің қара шаңырағы, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің кафедра меңгерушісі, әлем тілдері орталығының жетекшісі, халықаралық байланыстар жөніндегі проректоры қызметі атқарған болатын. Яғни әртүрлі кезеңдерде, әртүрлі қызметтерде. Қазір де біз осы университетіміздің қабырғасында мына филология және көп тілді білім беру институтының шығыс тілдер кафедрасында осындай елге танымал қоғам қайраткері, белгілі ғалым князь Ибрагимұлының болғанына өте үлкен қуанышпен қараймыз. Профессор Мирзоев князь Ибрагимович, он в течение 37 лет уже работает в стенах этого университета. За все это время его отличает высокий профессионализм, современный стиль руководства и международное мышление. За годы независимости наш университет достиг впечатляющих результатов, был признан ведущими международными организациями в области образования, входит в мировые рейтинги, такие как Corvallis Islands University of University, как Webometric, вот собирается Times, рейтинги попадать. Это один из немногих университетов, который выполняет ту задачу, которая поставлена была нашим главой, президентом, страна, что мы называем, о рождении
мировые топовые университеты, мировые рейтинги. Эти достижения стали возможным благодаря основательной, фундаментальной, подготовленной международной работе, международному сотрудничеству. В этом деле, конечно же, есть ваш большой вклад, князь Ибрагимович, за что вам огромное спасибо. При вашем непосредственном участии университет установил прочные связи со многими ведущими научными центрами и университетами ближнего и дальнего зарубежья. Являясь в течение нескольких лет руководителем Центра мировых языков, профессор Мирзоев продолжил активно работать над внедрением международных образовательных стандартов, развитием языковой политики, профессиональным ростом преподавателей, совершенствованием методов преподавания и обучения. Сегодня, как и все предыдущие годы, князь Ибрагимович проявляет лучшие лидерские качества, неиссякаемую энергию, преданность своему делу и философии и миссии нашего университета, оперативно и качественно решая все поставленные задачи в соответствии с нашей стратегией развития. Ваш опыт принципиального педагога высоко ценят наши студенты. Огромное уважение вызывает ваш педагогический талант у профессорско-преподавательского состава и сотрудников университета. Заслуги князя Ибрагимовича не остались незамеченными. В 1998 году за выдающиеся достижения в развитии науки, культуры, образования и активную общественную деятельность князь Ибрагимович был удостоен высокой награды ордена Хурмет. Послужен в списке юбиляров. Высокое звание Казахстана и индекс Менхарактера. Медаль за заслуги в развитии науки Республики Казахстан. Золотая медаль Ассамблеи народов Казахстана, Алтынберлер, российский орден Ломоносова, медаль 10 лет остальных, 20 лет независимости Республики Казахстан, Казахстан Халк Ассамблея знак, Жирмашл, 25 лет независимости Республики Казахстан, надуманный знак Брайл Кисарин, благодарности президента Республики Казахстан Назарбаева и почетный грамоте Министерства образования и науки Республики Казахстан. Уважаемый князь Ибрагимович, мы уверены, что ваш богатый профессиональный опыт в сочетании с творческим отношением к работе и неиссякаемой энергии станут ярким примером беззаветного служения Родине, образцом для подражания нового поколения педагогов и еще не раз послужит нам во благо нашего образования, нашей республики. Хурметта князь Ибрагимова, президент университета Атнан Шынжыбке, ректор Атнан Сережайлова Фарид, Атнан Шынжыбке, так, өз басымызға жан жиырамызға көп әулетіңізге зор денсаулық еш шығармашылық табыс сарқылмас құш қуат тілеймін. Я, конечно, ценю как ваше, так и свое время, и поэтому я, наверное, зачитывать вот поздравительные адреса все не буду, но поскольку мне в общем-то, поручено еще зачитать поздравления не только от имени коллектива нашего университета, но и от имени министра науки и образования Ивана Федоровича Загадиева. Позвольте вкратце остановиться на этом поздравлении. Құрметті князь Ибрагимұлы, сізді жетпіс жасқа толған мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстанның білім беру жүйесі сізді тәуелсіз елімізде шығыстану ғылымының дамуына елеулі үлес қосқан саналы ғалымдардың бірі ретінде біледі. Сіз қазіргі заманымыздың танымал әдебиеттанушыларының қатарында тұрақты және жүйелі түрде шығыс халықтарының ғасырлар қойнауынан тамыр тартқан аса бай тарихи мәдени мұраларын халықтар арасындағы шығармашылық қарым қатынастарды зерттеп жүрген ғалымсыз. Сөзіміздің дәлелі ретінде сіздің шығыстың Фирдоуси, Низами, Шотарустадели, Абай, Мұхтар Әуезов, Самет Бурбул сияқты ұлы классиктері туралы зерттеулеріңізді ұлттық әдебиеттер мен әдеби байланыстар, әдеби көршілері, достық көпірі сияқты еңбектеріңізді атасақта жеткілікті. Біз сізді республикамыздың қоғамдық өміріне белсенді араласып, мемлекеттік маңызы бар мәселелерді жүзеге асыруға атсалысып жүрген қайраткер ретінде танимыз. Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің мүшесі, ресейлік
Дело Барбан, халдарского президента, Мубар, отделитель журнала «Бас редактора», халдарал жоғары мектеп ғылым академиясынан, және әлеуметтік ғылымдар академиясының академигі дәрежесінде еліміздің өркендеуіне ғылым мен білім саласын жетілдіруге қосқан үлесімізді айрықша атап өтуге болады. Құрметті князь Ибрагимұлы, сізді 70 жылдық мерейтойыңызбен құттықтай отырып, зор денсаулық пен шығармашылық табыс тілейміз. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев. Организаторские способности, открытость и доброжелательность
снискали заслуженное уважение среди коллег и друзей. Уверена, что ваш высокий профессионализм и богатый жизненный опыт будут способствовать успешной реализации программы духовной модернизации общества, дальнейшему развитию и процветанию Республики Казахстан. От всей души желаю вам крепкого здоровья, семейного благополучия и творческих успехов. Государственный секретарь Республики Казахстан Абдыкал Николаев. Yeah.
сезонының лауреаты. Айта берсе арқарай қызметтеп, Маралтайдың ерекшеліктері көп көкетер. Ассалауму алейкум, ардақты ағайындар, бауырлар. Бүгін бір әдемі қарталай күнде Дидар басылған жайымыз бар екен. Бұл өзі әдемі жыл болады, белгі жыл өте. Бүгінгі ағайын сайын сетірген ағайын қолына қалып ұстаған қаламына қатысар. Қырық қатарда ағаларымыз осы жетпіске таба төттірген. Мынау Нұрлан ағамыздың ораза айының бүгін ғана мынау осы бірер мүйік тұрғанда мекен кезде жаңа ұлттық кітапханада үлкен кеші көп күннің тұсаукесері болды. Сіздер дұғайдай сәлем айтты, осы баршаңызға сәлем айтты. Сондай мен әдемі жыл болып тұр. Мына менің қолымда мынау Қазақстан жазушылар одағы басқармасы басшысы Нұрлан ағамыздың құттықтауы және сол сияқты барша қалагерлер құттықтауы тұр. Мынау жаңа Олжас ағамыз айтып жатыр ғой, Олжас ағамыз білетін кезде айтады сол, мынау қазақта кінәз деген сөз бар. Кінәз деген сөздің баламасы тура сіз сияқты кінәз деген кетті. Аға сол адам кінәз деп кәдімгі шектіліктің, асқақтықтың, қазалықтың, кәусарлықтың болмысына келетін адамды айтады кінәз деп. Сол тура баламасындағы нұсқасы осылай сізді ақылға келеді кінәз деген. Біз сізді жақсы көреміз, ардақтаймыз, құрметтейміз. Мынау кезінде бәрі мұсылманның баласы ғой. Сіздің аталарыңыздың, біздің аталарыңыздың айтып еді, кішкентай халыққа үлкен қажет керек деп. Мен айтып едім, кішкентай халыққа үлкен жүрек керек деп. Сол біздің мынау қазақ халқыда асып тасып бара жатса да бір шағын қазір жұдырықтай ел болып жұрт болып неге отырмыз. Әрине бұның бәрі мына тәуелсіздіктің елбасының саясатының арқасы. Мен осы тұрғыда бір рух жерді оқығым келеді. Мына елдің басын тұтастыратын біріктіретін жүректен шыққан жыр. Ол жырнақтар бұрында оқушымын кентавр деп отырады. Кентавр дейді біздің қазақтан шығыстан осы түркі жұртының бәрін болмысын білетін сипаттағы болмыс. Мен сол жырды бүгінгі сіздің әдемі күніңізге тарту еткім келеді. Ұлтарға мінген ұлы даланың, қарпан мінезді ұлы баланың, жауларым семсер сілтеген сәтте қиылған талай гүлім қарағым, тереңдеп кеткен әжімін жібе бүгінгі қарап қажыдым неге, сұңқарлар анау торғайға түсіп естілмегенді қазының өлде, бір ғажап рух ғарыштан келіп дұшпан мен бабам алысқан дедік, сүйегімдей жерге сүйегім берген арыстар боп намыстан өліп күніген қалған жыр деген ұсақ, ұйқыдан безем күлтегін құсақ, келмейді менің ойымда арысы өркетиетті білдегі ынсақ. Нағысын соро заманды надан жаулаған жарыты даламды бабам қола суағып қолға төңкіреп таланға салса адамды адам болмауы тиіс. Мұратым мұнды қорағай бір ұл туатынсынды тарпан жүректі кісігейдері кешегі біздің оғатын сырды тарпан тұлғалы кісігейдері бабалар бүгін түсіне енбейді солардан қалған жүрек қойбырау жүрегім неге істемейді. Шайман халім өртедің мені қылғымыз кеудем шерттедің мені жалдып келіп жотаба менің оқиғалардай ертегідегі ғалымат солай бастан бір сәт құйғытып кеттім тастар топырап атылдым көкке жай сияқтанып жағын алыптан ай сияқтанып қалапам тасып ағырып төніп әруағымды шақырып келіп шығысқа қарай адырына тарттым жар болса кәрі ақырын беріп сізге шығамын. Алғандай шабақымыз бар бүгінгі орнына жырымыз мына құттықтауымыз шазамыз дейді.
рахмет, Аралтай мырза, жүрек жарды сөзіңізді бөлеміңізді арнағасаңызға. Ендігі сөз кезегін рұқсат етсеңіздер, мәдениет және спорт министрлігінің өкілі келіп отыр екен осында. Қадырбаев Нұрхан мырза, сізге. Біріншіден, бақаларыңызға саламатты болыңыз. Және князь Ибрагимов бүгінгі берек жасымызды құттықтай отырып, сіздің мынау әдебиеттегі жалпы аударма мен зерттеу жұмыстарыңызға бөлек мәдениет саласына сіңірген еңбегіңіздің зор екенін барша мәдениет саласындағы да жақсы біледі. Соны ескере отырып, мәдениет және спорт министрі Асылбек Мұхамедиұлының бұйрығыменен мәдениет саласының үздігі төсбелгісіменен наградталған сөйтеміздер. Я хочу вам подарить 6 эпизодов вашей замечательной жизни. Таким образом.
сам нашел, сам подготовил. Вот это первый эпизод. Я не знаю, Садарбаев рядом, ваш соратник, Артуш Мисрубович, Ахмед Мурадов, Гульнара Атаева. Я знаю, что у вас очень много было встреч с президентом, он вас очень любит, очень ценит, не зря он доверял вам такие ответственные должности, вы пользуетесь у него авторитетом. И хочу сказать, что вы еще много сил приложите, у вас сил есть во благо всего казахстанского народа и реализацию стратегического курса нашего Ельбасы. Самое дорогое мое наследство мне.
Князь Ибрагимович, ярчайшая звезда казахстанской филологии. Я сама доктор филологических наук, член-корреспондент Национальной академии наук, профессор, заведую кафедрой русской филологии и мировой литературы. И князь Ибрагимович был моим оппонентом, первым оппонентом на защите моей докторской диссертации, за что я ему очень глубоко благодарна. И вот это замечание и наследство от моих великих родителей я очень ценю, глубоко чту. И князь Ибрагимович стал нашим старшим другом, и я этим очень горжусь. И хочу сказать, что огромное счастье, что на свете есть такие яркие, незабываемые, красивые люди. И правильно сказал Ужас Омарович, что вот это вот имя, его нужно с большой гордостью, в смысле, это очень большая гордость, это удивительно, что ему дали такое имя, и он как вот никто, вот я просто такого человека, как князь Ибрагимович, не встречала. Мы его очень любим, и вот я хочу слово предоставить своему супругу, он тоже хочет сказать, 35 лет мы с ним вместе, и он тоже очень любит князь Ибрагимович. Дорогой князь Ибрагимович, я здесь. Конечно, не семейное поздравление. Я директор административного департамента, руководитель аппарата ректора. И позвольте от имени Галымутановича большую серебряную медаль мы уже дали князю Ибрагимовичу. Но вы знаете, что у нас была огромная юбилейная дата. Я бы хотел от имени нашего ректора Галымутановича вручить князю Ибрагимовичу вам юбилейную медаль «Казну имени Аль-Фараби». Представительство в России и странах СНГ, представитель Демократической партии Курдистана России Хошаби Бабаков. Поздравление он пишет в этот день по просьбе высших руководителей Курдистана. Я должен был лично приветствовать вас и поздравлять с 70-летием. К сожалению, обстоятельства помешали мне исполнить эту ответственную и приятную миссию. И, конечно, огорчен, что не могу сейчас пожать вашу благородную руку. Руку соратника и друга. Ваш славный юбилей, как высокая веха на пути, сложившемуся из важных достижений и громких побед, как символ достойной жизни достойного человека. Дорогой князь Ибрагимович, желаю вам прекрасного здоровья, долгих, счастливых лет жизни. Хошаби Бабаков. Также от заместителя председателя Демократической партии Курдистана, премьер-министра регионального правительства Курдистана Нечерван Карзани. Он также посылает вам самые горячие поздравления с вашим юбилеем, передает пожелания мира и процветания вашей семье, если быть кратко. Вот то, о чем говорил Мунбай Дархан Камзалиулло. Значит, в наш университет поступило письмо от председателя Союза писателей Азербайджана Анар. Дорогой князь Ибрагимович, вы внесли ощутимый вклад в современную науку, как ученый-востоковед, литературовед и критик. Ваши труды, посвященные казахской, курдской, азербайджанской литературе, обогатили современное востоковедение. Вы много сил отдаете подготовке молодых научных кадров, занимаетесь общественной деятельностью. Желаю крепкого вам здоровья, творческих успехов и новых научных свершений.
решений. Значит, а также вот от президента Курдской общины Армении, от депутата Национального собрания Республики Армения, князя Гасанова поступило поздравление. И от Политбюро ДПК, отдел внешних связей. Это все уже было. И Курдистан поздравляет главу курдов Казахстана. Также вот поздравления многочисленные продолжают поступать. Мы по мере поступления будем вас знакомить с этим. Тогда позвольте уже по программе. Да, и посол Армении в Казахстане поздравляет, подсказывает князь Ибрагимович. Мы очень горды тем, что вот столь почетные лица многих наших дружественных стран направили нам поздравительное письмо. Теперь позвольте следующее слово, пока мы подойдет. Следующее слово для доклада представить академику Национальной академии Республики. Национальная академия наук Республики Казахстан Надирову Надир Каримовичу. Основные направления деятельности президента ассоциации курдов Казахстана Барбан князя Каримовича. Құрметті достар, әріптестер, достар, қонақтар, Евгений Владимирович, дұрыс айтқанда бір сырлы, сегіз сырлы тұлға. Ол кісі туралы көзімен айтсақ, жарасып әңгімеміз бітпейді. Сондықтан да мен орысша айтайын. Бұлан могу сказывать. Я его давно знаю, наверное, мой себя похвастаюсь, что я, наверное, больше, чем все сидящие здесь, не вместе, а отдельно. И в этом я могу о нем очень много говорить. Вот. Жолдасбекова Баян Булбековна представила себе, но я тоже всех представлю. Я первый вице-президент Национальной Генеральной Академии, а президентом ныне является известный государственный деятель, общественный деятель, ученый мировым именем, бывший министр образования и науки, бывший ректор многие-многие должны честь Макшенко. Казалось бы, Леонид Владимирович филолог, вроде бы имеет отношение к инженерной науке, но инженерная академия его очень уважает и считает, что из восьми названных мною граней одна гора спирается на Национальной инженерной академии. Поэтому президент Национальной инженерной академии Мавчан Турсен Жумалов с великим удовольствием написал приветственный адрес, упакованно просил папку. Но я читать не буду, но тут две грани отмечены Денис Владимирович. Две. Одна — последовательность, упорство, достижение цели. Это качество нужно любому. Инженер, филолог, философ. В качестве примера он приводит. Вот прибыл князь Владимирович 26 лет тому назад из Армении в Алма-Ату. Я это помню, я сопровождал к ректору Казахского национального университета имени Абая, кстати, храм науки и образования Казахстана, первое высшее учебное заведение Казахстана. Вот мы вместе были ректора Садыкова, имени Попой. Хотя и министр знал, хотя все знали,
Но его надо принять в руки. Но он проводил учебную нагрузку в Ереване. Ну, приняли, давайте на полставки профессора. И за короткое время я приведу показать. Вот тут пообщаться с вещами. Что от рядового за короткое время, от рядового профессора кафедры, вскоре стал заведующим кафедрой, руководителем Центра мировых языков и первым проектом. Вот это стремление, достижение целей является образцом подражания для молодого поколения. И он достойно этот пример показывает. Вот это одна грань. Дальше следующий же могло показывать по общественной линии. Он был рядовым членом Ассамблеи народа Казахстана. Вскоре стал членом Совета Ассамблеи народа Казахстана. И единодушным решением Ассамблеи, всеобщего собрания Ассамблеи народа Казахстана и указом президента страны и председателя Ассамблеи народа Казахстана Нурсултана Абишевича Назарбаева стал заместителем председателя Ассамблеи народа Казахстана. Вот фотографии показывали, что действительно это по общественной линии вот показывает именно, что действительно он стремительно летающий человек в достижении поставленной цели. Вот, вот эти две грани. Но я хочу добавить вот это, Князевич, это вот адрес Бахчанского Сергеевича Мамулова. Из Армении, из Азербайджана. То есть почти
представители всего мира. Из Азербайджана, я, по-моему, сказал, да? То есть отовсюду. Это говорит о его именно такой интернациональной природы. И вот приехали поздравлять со всех концов. Это тоже яркая его личность. Ну и, конечно, я могу продолжать очень много говорить. Мы прекрасные семьяне. Тут мы в фильме посмотрели, вот сидит прекрасная красавица Янка Кугачев. Вообще-то Анна, вот сидят дочери, Медина сидит, Амина сидит, внуки сидят, дети сидят. Вы видели прекрасное поколение, которое Восток продолжает его дело в разных сферах, в медицине, общественной жизни, государственной жизни. Это, мне кажется, самая, может быть, главная грань его природы, его секрета, его таланта. И вот я могу еще продолжать, но это все говорит о том, что я женщина, потому что это фантастика. Вот чем больше таких личностей со многими гранями, тем больше наше общество будет развиваться, процветать. Я лично, тут у меня сын сидит, тоже врач, доктор, мы еще наша семья еще будет. И мы решили, май месяц – это месяц снять границу. Мы будем праздновать до конца этого месяца. Мы хотим его пригласить в национальный день, пригласить к себе это начало празднования. Желаю счастья, здоровья, князь Борисович, а вам большая благодарность. Огромное спасибо, Владимир Калимович, за поздравления, за теплые и искренние слова, сказанные в адрес нашего юбиляра. Следующее слово, уважаемые гости, позвольте представить директору Института филологии и полиязычного образования доктору филологических наук, профессору Балтабаю Газову. Соның нәтижесінде біздің университетте
Басқа университеттерде әнде қолға алмай жатқан кейбір мамандықтар осы Шығыстанда Шығыс филология кафедрасының ұйымдастыруыменен бастамасыменен мамандардың оның ішінде түрік тілі, қытай тілі, әзірбайжан тілі, корей тілінің мамандарын даярлай бастады. Бұл да тәуелсіздікті енді алған Қазақстан жағдайында ең жақсы, ең күлігін бастама болды. Соның басында Кінәлі Ибраевич өлді. Одан кейін осы кафедраның негізінде Кінәлі Ибраевич әлем тілдері орталығы деген орталық ұйымдастырды және оны өзі басқарды. Сол әлем тілдері орталығы біздің университетте көп тілді білім беру мәселесінің алғашқы негізін қалады деп айтсақ. Онда да жаңа аталған тілдерді мамандар даярлады және онымен қоса біздің кафедраның университеттің шет елдегі университеттердің байланысы жолға қойды. Осы кезеңде университет ректоры Кәлібраевич осы еңбегін бағдай отырып, облысында халықаралық байланыстар жөнінде проректорға қызметке тағайындады. Мен осы жолда біздің университеттің әлемдік білім беру кеңістігіндегі өзінің орнықтаған бір әдемі кезеңі болды. Ал енді ғалым ретінде университетке не берді дегенде, бұл кісі бүкіл санаттағы әдебиетші ғалым, шығыстанушы ғалым. Бұл кісінің зерттеуіндегі шығыстан алыптары Фирдауси, Абай, Әуіз сияқты ұлы тұлғалардың еңбектері туралы, шығармалары туралы үлкен-үлкен зерттеулерінде жүрді. Сол арқылы Кінәлібаевтың шығыстану саласында біздің республикамызда шығыстану ғылымының орнығында елеулі үлес қосқан айтады. Енді Кінәлібаевич бізде сол 91 жылда бір қарай осы кафедраның басында келе жатыр. Біз содан бері қарай университет бірнеше кезеңдерден өтті. Бүгінде институтымыздың кафедраның құрамында білім мамандар бар. Біз Кінәлібаевичті бүгін көптеген лауазым биіктерінен көріп отырмыз. Ең басты құрметті атақ Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері бұл кісінің өзінің адал еңбегіне берген, көпшілік еңбекке берген әділ баға деп ойлаймыз. Біз Кінәлібаевичті Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ретінде өзіміздің әріптес филология ғылымдарының докторы профессор ретінде Қазақстан халықаралық жоғары мектеп ғылым академиясының академигі ретінде және қоғамдық істеріңіздегі үлкен жетістіктеріңізді мақтан ете отырып сізге бүгін зор денсаулық тілейміз. Еңбегіңізге жеміс тілейміз, отбасыңызға амандық тілейміз. Сізбен бірге көпжылдардан бері қызмет атқарып келе жатқан филология және көп тілді білім беру институтының үлкен ұжымы осы залда отыр, студенттеріміз отыр, магистранттарымыз отыр, доцентарымыз отыр. Және өзімізбен бірге еңбектері қызмет етіп атқарып кафедралардың оқытушылары, меңгерушілері отыр. Сондықтан да сізді мен сөзімді аяқтай келе бүгінгі 70 жылдық мерекеңізбен құттықтай отырып, біз өзіміздің қанымызда институтымыздың құрамында сіз сияқты ғалымның жүрегінде, сіз сияқты адамгершілік парасаты мол қоғамдағы қоғамға еліміздің ертеңіне сіңіріп жатқан еңбегінің деңгейі жоғары азаматтың жүрегінде мақтан етеміз. Сондықтан сізді тағы да бір рет осы бүгінгі мерекемен құттықтай отырып, біздің ұжымымыздың атынан өзіміз қатар қызмет атқарып келе жатқан 6-7 кафедраның меңгерушілерінің атынан және біздің алдымызда білімді алып жатқан болашақ мамандар, бүгінгі шәкірттеріміздің атынан мерекеңізді шын жүрегімізбен құттықтап, солардың атынан жазылған біздің құттықтау айбарысымызды қабыл алыңыз және сізге шапанымызды сәндікке салып деп жеңілдіңіз. Және біздің қыздардың атынан сізге шоқ гүлдерді Спасибо.